Шығыс Қазақстан облысының Аягөз ауданында халықты сапалы ауызсумен қамту көрсеткішін 90%-ға жеткізу жоспарланған. Биыл нұрлы жол және өңірлерді дамыту бағдарламалары арқылы 5 ірі жобаны жүзеге асыру көзделген. Оған мемлекет қазынасынан 2 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініп отыр. Әсіресе 20 жылдан бері тұрғындардың түйткіліне айналған Аягөз қаласындағы ауызсу мәселесі түпкілікті шешімін таппақ. 40 мыңдай халқы бар шахар үшін бұл өте маңызды. Биыл жобаның соңғы 4-ші кезеңін іске асыру үшін бюджеттен 517 миллион, ал кәріз жүйелерін жаңғыртуға 700 миллион теңгеден астам қаражат бөлініп отыр. Аягөз ауданы бойынша сумен қамтамасыз ету деңгейі 84,2%. Аталған жобаларды іске қосылатын болса 87% сумен қамтамасыз ететін боламыз. 2017 жылы жалпы 84 шақырым ауданы бойынша құрылыс жұмыстары жоспарланған. Жаңағы су тарту соның ішінде Аягөз қаласы бойынша 30 шақырым су жүйелері Аягөз қаласының ішінде тартылмақ. Және де бұл жаңа бағдарламалардың арқасында аясында жаңағы колонкалар болмайды. Бұл жаңағы тікелей үйлердің ішіне дейін тартылып беретін болады.